Дмитрий Медведев бүгін Назарбаев университетінде болды. Мәртебелі мейман оқу ордасының ұжымымен жүздесіп, Қазақстан мен Ресей арасындағы стратегиялық әріптестіктің ахуалы мен әлеуеті жайын жан-жақты сөз етті. Бұдан бөлек университет кітапханасын, зертханалары мен оқу бөлмелерін аралап көріп, оң бағасын берді. Сондай-ақ Ресейдің үкімет басшысы арнайы кітапшаға өз қолтаңбасын да қалдырды. Онда 21-ші ғасырда ең алдымен жақсы білім алу керек деп жазылған.